Елдегі қылмыстың 90%-дан астамын ішкі істер органдары ашады. Құқық бұзушылықтың түрі де, тәсілі де санғилы. Уақыт өткен сайын түрленіп, күрделеніп келеді. Бүгінгі полиция қызметкері де бір орында тұрған жоқ. Заман талабына қарай әрекет етеді. Соның нәтижесі болар, былтырғы статистика көрсеткендей азаматтардың тәртіп сақшыларына деген сенім деңгейі 91%-ға жуықтаған. Армысыздар, эфирде заң мен тәртіп және мен Мерей Мұратханқызы. Бүгін біз қауіпті, жауапты әрі маңызды қызмет иелері Қазақстан полициясы жайлы айтамыз. Цифрлық дәуірде қылмыстың сандық түрлері де белең алып жатыр. Жоғарыда полицияның қылмыс атаулының 90%-ын тергейтінін айттық. Бұрындары ұрлық, тонау, қарақшылық алдыңғы шепте болса, қазір алаяқтық көрсеткіші көбейген. Оның жартысы интернетте жасалады. Полиция қызметкерлері бұл тұрғыда да қырағы. Халыққа да соның дейді. Қазір тәртіп сақшылары мен азаматтар етене байланыс орнатқан. Оған ішкі істер органдарында енгізіліп жатқан цифрлық жобаларда жемісін беруде. Соңғы 5 жылда көше қылмысы 70%-ға азайыпты. Елдегі 1 миллионнан аса бейне камераның 287 мыңы жедел басқару орталығының бақылауында. Оның 33 мыңы елордадағы қиылыстарда, қоғамдық орындарда, аулалар мен ішкі істер департаменті бөлімшелерінің аумағында орнатылған. Бізде осы 102 арнасына тәулігіне 3000-ға дейін жоқ әртүрлі бағытта қоңыраулар келіп түседі. Сол бағытта қоңырауларды операторлар қабылдап алады. Біздің операторлар мұнда тәжірибелік жағынан, қызметтік жағынан және психолог жағынан өте тәжірибелі, тәжірибесі мол қызметкерлер отырады. Өйткені арнаға хабарласушылардың әртүрлі жағдаймен хабарласады, яғни көңіл күйі де әртүрлі болады. Бұл жерде қызметтік дайындықтан басқа психологиялық дайындыққа да өте бейім болу керек қызметкерлер. Қазір ішкі істер органдарында 109 мың полиция қызмет етеді. Әрқайсысына артылған міндет аса жауапты. Сын сағатта өзгенің өмірі үшін өз басын қауіпке тігетіндер де осылар. Ең бастысы еңбек еленбей қалмайды. Абыройлы қызмет еткендердің шені де өседі. Ішкі істер органдарының арнаулы атақтары Қазақстан Республикасының құқық қорғау қызметі туралы заңның 4-ші тарауына сәйкес беріледі. Яғни басшы құрамның кезекті арнаулы атақтары атқаратын лауазымына сәйкес және белгіленген мерзімнің өтуіне байланысты беріледі. Арнаулы атақ қызметкерге қызметте жоғары нәтижелерге қол жеткізгені және қызметтік міндеттерін үлгілі орындағаны үшін мерзімінен бұрын берілуі мүмкін. Ата жолын жалғап, ішкі істер органдарында еңбек етіп жатқан жастар қаншама. Буындар сабақтастығына себепкер болып жүрген ардагерлер де уақыт өткен сайын форманың ауысып жатқанын жақсы біледі. Былтырдан бері полицейлер иығына жаңарған жұлдыздарды тағып жүр. Полиция шендері қатардағы және кіші басшы құрам, орта басшы құрам, аға басшы құрам және жоғары басшы құрам ретімен белгіленеді. Қатардағы құрамнан кейін кіші басшы құрамға кіші сержант, сержант, аға сержант, старшина деген шендер жатады. Орта басшы құрамға кіші лейтенант, лейтенант, аға лейтенант, капитан шендер жатса, аға басшы құрамға майор, подполковник, полковник шендері жатады. Ал ең жоғары басшы құрамға генерал-майор, генерал-лейтенант және генерал-полковник жатады. Ішкі істер министрлігінің ведомстволық оқу орындарын бітірген курсанттарға полиция лейтенанты шені беріліп, қызметке осы шенмен кіріседі. Әлбетте, шен тағу қызметкердің абыройын арттырады. Бірақ күн сайын қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп, қауіпсіздік пен тыныштықты қызғыштай қорғап жүрген полицейлер үшін азаматтардың сенімі басты орында. Соңғы санаққа сүйенсек, тәртіп сақшыларына толықтай сенетіндердің үлесі 40%-дан асқан. Биыл ішкі істер министрлігінде кадр сапасын жақсарту жылы. Басшылардың да біліктілігі мен білімі, күш қарымы, ойлау қабілеті сын тезіне салынатын уақытта осы. 1 сәуірде басталған аттестаттау 31 желтоқсанда аяқталады. Оған қоса құзырлы ведомство мемлекет басшысының тапсырмасымен құқық бұзушылықтың алдын алу бойынша бірыңғай заң әзірлеп жатыр. Қазақстан полициясының әлеуеті осындай. Бастысы, заң мен тәртіптің бәріне ортақ екенін ұмытпайық.